Баршаңызға сәлем, каналыма қош келдіңіздер. Видеоларым осы жолы тігінен түсірілді, бірақ сіздерден бұл үшін кешірім сұраймын. Бұл негізінен видеолар Инстаграмның сторис үшін түсірілген болатын. Өйткені мен айналамдағы түріктердің біразы қазақтарды әлі күнге көшпенді ретінде көреді. Яғни бізде үлкен ғимараттар жоқ, біз әлі күнге киіз үйде өмір сүреміз деп ойлайды. Соны жоққа шығару мақсатында Инстаграмда осы видеоларды бөліскен болатынмын. 30 мамыр күні біз Қазақстанға бір жақты билет алып, отбасымызбен баратын болдық. Посадкаға бара жатқан жолда балаларым маған 100 сұрақ қойып, есімді шығарды әбден. Олар алғаш рет ұшаққа отырамыз деп ойлап жүр, бірақ шын мәнінде олар 2 жыл бұрын Қазақстанға нағашыларына осылай барған болатын, бірақ әрине бұл олардың естерінде жоқ. Өздері өте мәз, естері шығып жүр, маған 100 сұрақ қойды. Мынау алдымызда кетіп бара жатқан орыс тәтеміздің қолындағы чемоданын біздің чемоданға ұқсатып, бізді ұрлап бара жаттыр деп ана кісіге болмайды. Өте қатты ұялып кеттім. Сонымен осылай отырдық, иллюминатордың қасында. Кішкентай ұлым отырам деп есті шығарды, сондықтан олардың оған беруге тура келді. Ұшақ бортында кішкентай жолаушылар осындай наушниктер, сурет салатын дәптер және түрлі түсті қарындаштар берілді. Олар біразға дейін осымен ойнап бермек қылды және өздері осы жерден өздеріне ұнайтын мультиктерін қарап, жақсы көңіл күймен отырды. Жолда ұйықтамай келдім. Менің жолдасым да, балаларым да жолда ұйықтап қалды, бірақ өзім көзіме ұйқы кірмеді мүлдем. Ұшақ Астанаға жақындаған кезде кішкентай ұлымды оятып алдым. Ол бірден есіне бағанағы сурет дәптері мен түрлі түсті қарындаштарыны есіне түсіп, соны сұратып, соны ойнады тағы да. Сонымен сурет салып алып, үлкен ұлым болса, сол қалпында ұйықтап, оны әзер дегенде ұшақ қонып болғаннан кейін әзер оятып алдым. Әуежайдан мені туған нағашым қарсы алды. Ол Астананың маңындағы бір елді мекенде тұрады. Біз оның үйіне барып, тамақтанып, демалып, өз-өзімізге келіп алдық. Содан кейін сағат 4-5-терде туған ауылыма аттануға дайындалдық. Жолда кетіп бара жатқан кезде мұсылмандардың зиратын көрдім. Оны видеоға түсіріп алдым. Арнайы менің Түркиядағы түрік әулетім және достарым үшін олар көрсін білсін деген ниетпен түсіріп алған едім. Өйткені Түркиядағы жерлер дәстүрі мүлдем өзгеше. Мен бұл туралы сіздерге келесі болашақта шығатын блогтарда айтатын боламын. Біз келген кезде, яғни 31 мамыр күні Қазақстанда саяси қуғын-сүргін құрбандарын еске алу күні болып жатты. Мен бұл дата туралы жолдасыма айттым, түсіндіріп. Ол кісі әрине таң қалды, өйткені Түркияда ондай даталар мүлдем жоқтың қасы. Өздерінің санаулы ғана мерекелері бар, санаулы ғана даталары бар, тек соларды ғана тойлап атап өтеді. Жалпы мен Қазақстанға 3 басты себеп бойынша келдім. Оның біріншісі әрине балаларым қазақ тілін меңгеріп кетсін. Жалпы балаларым қазақша түсінеді, кішкене сөйлейді, бірақ қазақша емін-еркін сөйлессін деген ниетпен осы Қазақстанға біраз уақытқа келдік. Және екінші себебі, менің туған бауырым 11 сынып бітіріп жатты, сол үшін үлгеруім керек еді. Және әкем зейнеттік жасқа шығып жатқан болатын. Мен әдеттегідей соңғы қоңырау 31 мамыр күні болады деп жүрсем, сөйтсем биыл бұл шараны кейінге шегеріпті. Бұл мен үшін өте қуанышты жағдай болды. Себебі мен бауырымның соңғы қоңырау шарасына
жете алатын болдым, қатыса алатын болдым. Соған өте қатты мәзбім. Сіз бір супермаркетке кірдік те, алуға керекті азық түліктерімізді, жолға керек азық түліктерімізді бәрін алып алдық, және жолда көрген гүл дүкенінен гүл шоғырын алдым, және жолға шықтық. 2 жылда менің ауылыма баратын жол мүлдем сол қалпы, еш өзгермеген, сол баяғы тесік шірік қалпы. Достар, видеома лайк басып, каналыма тіркеліп, және қоңырауша белгісін басуларыңызды сұраймын. Келесі бөлімдерде көріскенше сау саламатта болыңыздар. Әлі екінші бөлімі болады.